мәселе мақылмен емес, ақылмен шешіледі. Елдің мүмін мінбердегілерге жеткізу үшін сенбінің кешінде Қазақстанның бастарынасында тікелей эфирде жолықтық сізбен. 300-нің арасын өтіргана бөліп тұрған қазақ елі. Ассалауму ғалекум, Ныспым Нартай, әкем аты Аралбай. Алдымен естіген елдің қабырғасын қайыстырған осы аптадағы апаттың куәгерлеріне құлақ салыңыздар. Мына жерде уже алып атыр. Еменесті шыдайына қайтадан жапты, мананы көре алмай. Екі баланы шығарған уже. Екі бала ол кезде тірі болды. Одан кейін скорый келіп болған жоқ. Скорый шақырдық. Скорыйдың бәрі линия занят болды. Содан мен сасқаннан 102-ге звондадым. Скорый занят болып жатыр деп. Олар біздің неміз жоқ, скорыйға звондаңыз деп. Бәріміз скорыйға звондап жатырмыз. Линияның бәрі занят. Мына жерде папасы жан айқайын шығарып, көмектесіңдер деп нетіп жатыр. Атыраудағы жедел сатының шахтасына құлап қансырап жатқан жасөспірімдерге бірінші боп жәрдем жасауға тырысқан куәгерлердің сөзі бұл. Осы секілді бірнеше сұхбатты апаттың Атыраудағы Алмагүл ықшамауданына қарасты нөмірі 19-ші үйде болғанын апта бойы әр түрлі ақпарат құралдарынан естідіңіздер ғой, құрметті көрермен. Бірақ жүк лифтісін алып тастағанмен шахтасын бекітпей кетіп, адам өміріне атүсті қараған жүрексіздер мен халық қанша мәрте ескертсе де елемеген ақпақұлақ шенеуніктер мүмкін аз да болса ұялар. Халықтың нанын жей бермей, қамын жеуге қам жасар деп қайталап көрсетіп тұрмыз. 15-ші қабаттан жедел сатының шахтасына екі бала құлаған, екеуі де жан тәсілім етті. Кім жауапты бұл бассыздыққа? Жүк лифтісін алып тастаған екен, неге есігін аузын жөндеп жаптырмайды? Жауаптылардың соған басы жетпеді дейін десем, оған көп ақылдың қажеті жоқ қой. Өкінішке орай жедел сатыға мініп майып болғандар саны көбейіп кетті. Сәуірде Ақтөбеде әріптесіміз қаза тауып еді. Лифтінің есігіне қысылған аяғын алып үлгерем дегенше кабина автоматты түрде жүріп кеткен. Марқұмның артында 3 жасар қызы қалды. Қақтының ішінде келіп, сол кішкентай сәбиді қалып қойғанын көрді, келіп, кішкентай сәбидің жағдайы қалай деп сұрауға ол кісінің сонда или дәті жетпейтін шығар, или оның адамгершілігі жоқ па? Менің баламның өліміне кінәлі адам жазалансын. Мен соны сұраймын. Марқұмның анасы естір құлақ болса жетелеріне жетсін деп ашынып айтады. Өйткені күн сайын анам қайда деп жәутеңдеп сұрайтын баланы қашан қалдайды үлкендер. Бұл қайғылы оқиғалардың алдын алуға болар ма? Әрине болады. Әттен құлық болғанда ғой. Екі айда үш қандасымыздың өмірін жалмаған жедел сатыға қатысты депутаттар да өктем сөйледі. Қазір еліміздің ең ірі жеті қаласында 7000 лифт күрделі жөндеуді, тіпті ауыстыруды қажет етеді екен. 7000 жедел саты. Темір техникамен тәуекелге барудың арты тым қайғылы аяқталатынына көз жетті. Енді апаттардың артын ала комиссия құрдық. Қылмыстық іс қозғадық деп есеп беріп елді ашындырмай, жауаптылар қайғылы жайттарды болдырмаудың амалдарына кіріседі деп сенейік. Сірескен тоңның көбесі сонда ғана сөгілмек. Абай болыңыздар ағайын. Астана уақыты дәл қазір 20 сағат 3 минут 50 секунд. Біз айтатын бүгінгі мәселе мынадай. Неге бізде салған құрылыс құлап қалады, салымшылар құйған ақшасынан айырылып, үй күйсіз жылап қалады? Төргейдегілердің төскейде келді, баспанамен жарылқауға тырысқан тірлігіндегі кем кетікті тізіп айтамыз. Қалада құрылыс салып, ақша табам деп шабытпен кетіп, үйіне табытпен оралғандардың құқығы неге қорғалмайды? Құрылысшыларды ресми қызметке қабылдамай, тәуліктеп жалдап, құрылыста құлап мүгедек боп қалғанын кеудесінен итерген алаяқ компанияларды көпке көрсетеміз. Отаны бар, отауы жоқ халыққа мемлекет баспана берудің тағы қандай тәсілін тапты? Үй алатын үмітіңіз болса, жолдарын біз айтамыз. Бір ауыз сөзбен ел бірлігін, екі ауыз сөзбен ердің құнын шешкен Қазақтың даласындағы түйінін шешуді талап ететін түйткіл құрылыс. Шүкір, қазір тас лақтырсаң салынып жатқан жаңа ғимаратқа тиетін дәрежеге жеттік. Тәуліктеп тынбай қызмет қылып, былайынша арбалап, қоспа тасып, тас қалап, қолынан қалағы түспейтін құрылысшыны көп көреміз. Таң атысы, кеш батысы салады да жатады. Әсіресе шетке кетіп Астана мен Алматыға араға апта салып оралғанда қаланған қабырғалардың көптігінен үйін таппай абдырап қалады ағеділ ағайын. Құрылыстың қарқынына қуанасың әрине, тек таяқтың екі шұбарын өкінішке орай осы жерде айтуға мәжбүрміз. Ұшқыштың ұқыптысын тіле деген ұшақта ұзақ өмір сүргің келсе демекші, салынған үйде ұзағырақ тұрғың келсе құрылыстың салақ емес, сапалы болғанын тілейсің.
Айгау сөзіңізде бір сапа деп қалдыңыз. Аха. Сапа демек шына Алматыда бір тұрғын үй өзінің тұрған жеріне жарты метр алға шығып кетті. Ой, немене оның аяғы бар ма екен? Артынан бір итеріп жіберіп келді. Жоқ. Желде соқпапты ғой сол итеріп жіберетін. Анау толассыз жауған нөсердің кесірінен үй жарты метр алға жылжып кетті. Міне көрдіңіздер ғой құрметті көрермендер. Алматы қаласында алға жылжу бар. Күлетін нәрсе емес негізі, уыт тәзілі. Сапасыз құрылыс туралы айтамыз деп оқталғанымыз сол-ақ екен, Астананың ауа-райы біраз былықтың бетін ашты. Қатты желден үйлердің шатыры, қабырғаларының қаптамалары ұшты. Олаздай шала бекітілген биіктегі кран да жерге жығылды. Сыннан сүрінді ғимараттар. Демек, құрылыс үшін қаржалған компаниялар жұмысын дұрыс атқармады. Бұл дегеніңіз оларға бюджеттен ақша бөлген шенеуніктер ісіне салғырт қарағанын айғақтай. Қарапайым ғана логика. Еркебұлан Қайназаров айтыста былай деп еді. Мен құсап әупірімде үй алғандар балконының есігін таба алмай жүр. Өйткені үкіметім салған үйлер бес обадан кейін ақ оңалмай жүр. Құрылыстың көкесі бұрын болған, сенбесең тарихыңды бағамдай біл. Қарахан Қожахметтің кесенесі жеті ғасыр сапасы жоғалмай жүр. Солардың материалы ұстап көрсең әшейін кесек пенен сабандай құр. Қайтейін дәл қазіргі құрылысшылар сол кешегі бабадай бола алмай жүр. Кесек түгіл таспенен темірменде қазықтарын дұрыстап қаға алмай жүр. Ақсақ темір салдырған құрылысты аяқ қолы бүтіндер сала алмай жүр. Тақырып тізгіні ақберен мылтық секілді атылар сәтін тосып тұрған еркін сиез олында. Түсіріп отыр. Ужас. Қарағандыдағы бесоба тұрғын үй кешені бұл. 2012 жылы көп қабатты үй тұрғындардың көзінше қопарыла құлап үйіндіге айналды. Бұл жағдай біздегі құрылыс саласының масқарасын шығарып, біраз былықтың бетін ашып берді. Жобасын жасаған кезде мына іргетасы дұрыс есептелмеген. Жердің өз несін сапасына қарай расчет қалынбаған. Сол себеп осы осы жердегі тұрған бесоба деген баяғы жаңа айтқан жылы комплексін бір үйіне құлаған себеп болды. Амал нешік, үйдің де өзінің құрбандыққа қиналмай қия салатын болғанбыз бүгінде. Қаза болғандар мен зардап шеккендер жоқ деп қоя салуға да болар еді. Алайда үйге енді кіреміз деп отырған бұқараның үміті көкке ұшты. Біреулердің салғырттығы мен бейқамдығы үшін үкімет резервінен 1,5 миллиард теңге жұмсауға тура келді. Әуелден бас терісі келіспеген атауының өзі құлаққа түрпідей тиетін бесобалық 120 отбасы осыдан 3 жыл бұрын шапағатқа көшкен еді. Шапағаттың шапағатын көрер шақта тұрғын үйден тағы шикілік шығып, сан соқтырған салақтық таз қалпынан танбапты. Коммуналдық шаруашылық істері жөніндегі комитет тергеушілері анықтағандай, құрылысқа бұрынғыша арзан қолды көпке шыдас бермейтін аса нәзік материалдар қолданылған. Качество общем-то на достаточно хорошем уровне. Жаңадан салынған үйдің сапасы мінсіздеуге келмейді. Бұндағы бір шаршы метр үшін 90 мың теңге қаржы бөлінген. Әрине сол себепті де біз қымбат емес материал алуға мәжбүрміз. Осылайша анадан мынадан үнемдеп көтерген бесобаның ақыры немен аяқталғаны мәлім. Ендеше кешегі кінәраттың ізі суымай жатып ақ, көзді тарс жұмып жауаптылардың айыл жимауы қалай. 2012 жылы осы құрылыстың жобасынан бастап жобасын жасап, кейіннен құрылыс өзі сол жылы басталды. Кейіннен комиссияның шешімі бойынша 242 тұрғын үй үйге осындай пәтер бөлінуге шешім шығарылған. Жауапты сала басшылары 119 жанұяға биылдан қалмай пәтер кілттерін табыстаймыз деп сендірді. Ал бұрнағы жылы берілген үй тұрғындарының қуанышы көпке созылмағандай. Вот эта стена, она сделана из... Мына сыртқы қабырға тастан емес панельден салынған. Қыста үйдің шаңырап кетті. Сырт киімдерімізбен отырамыз. Онымен қоса қабырғаларымыз міне қарс айырылып жатыр. Тіпті терезенің өзінде жарық шақтар пайда бола бастады. Судың үстіңгі қабаттарға көтерілу қиын. Айта-айта шаршадық әбден. Осындай сапасы сын көтермейтін құрылыс нысандарын кім қабылдап алатынына, қалай ғана қорықпай пайдалануға беретініне қайран қаласың. Ал құрылыс бөлімі басшысының айтуынша, құрылыс салынып жатқанда 5 деңгейлі тексеру бақылау кезеңінен өтеді екен. Ең басынан құрылыс мекемесі өзі тек бақылап отырады құрылыс уақытында. Оған қоса біздің мекемеміз бар. Құрылыс өзі тексеріп отыратын.
қосымша технический надзор деген компания бар. Оған қоса авторский надзор. Ең соңғы құрылыс дайын болғанда біз жаңағы үкімет комиссиясымен қабылдап аламыз. Қағаз жүзінде тексеру органдарынан да, бақылау жасайтын комиссиялардан да кенде емес екенбіз. Ендеше сапа неге сын көтермейді? Бақсам бақ екен демекші, гәп жең ұшынан жалғасқан жемқорлықта жатыр дейді. 50 жылға жуық өтілі бар Сақа Сәулетші. $2000 төлеңіз. Бірінші дәрежелі жаңа құрылыс фирмасын сатып аласыз. Лицензиясымен барлық дайын, құжаттары дайын. Ертең тіпті атом электростанциясын салсаңыз да, тіпті жаңағы 1 километрлік небоскреб салсаңыз да, өз еркіңізде. Түсіндіңіз бе? Мысалы, бұның барлығы жаңағы лицензия беру, аттестация жасау, бизнеске айналып кетті. Өзгелер қайтеді. Мәселен, 2013 жылы Латвияның Максима сауда үйі опырыла ортасына түсіп, біраз адам қаза болғанда сол кездегі ел премьер-министрі Валдис Домбровскис әлеуметтік жауапкершілікті өз мойнына алып, қызметтен кеткен еді. Ал бізде құлаған үйлер мен ғимараттар үшін әлеуметтік жауапкершілікті сезініп, қателікті мойындап өз еркімен қызметтен кеткен тірі пенде табу қиын. 5-ші этаж былай қисайып бара тұр ма? Анау 9-ші этаж артқа қарай шалқайып барады. Алматыдағы Алғабас ықшамауданының 155-156 үй тұрғындары күндіз күлкіден түнде ұйқыдан айырылғалы жылдың жүзі болды. Сөздеріне сенсек, өткен жылы жапсарласа тұрған екі үй 50 сантиметрге дейін шөгіп, төбелері түйісуге шақ қалған. Үй қисайғасын іргетасы бекітіліп, айналасын нығайту жұмыстары жүргізілген. Десе де бір жыл өтпей жылдағы жыр тағы қайталанды. Сонда жасап кеткеннен кейінгі міне болып жатқан бұл, по-моему, сол кезде сұрағанда бұл 15 жылға срок деген, 15 жылыңыз бір жылдың ішінде міне ойылып түсіп жатыр ғой. Ол түзеледі деп, ол 100% өздері гарантия беріп кеткен. Қандай түзеледі? Қайтадан қисайып жатыр. Алғабастағы үйлердің дені мемлекеттік бағдарлама мен баспанаға мұқтаж азаматтарға берілген. Тұрғындардың ішінде мүгедектер мен көп балалы отбасылар және жетімдер көп. Ал әкімдіктегілер алғабастықтардың алаңдауына еш негіз жоқ деп қысқа қайырды. Қазіргі таңда барлық үйдің жағдайы жақсы. Қауіп төнетін жағдай жоқ, қорқатын жағдай жоқ. Театр киім ілгіштен басталады десек, біздегі құрылыстың қандай түрі болмасын тендерден басталады. Тендерде жеңіске жету үшін алдын ала шенеуніктердің тендерлік комиссия мүшелерінің аузын майлау қажет. Жазылмаған заң, пара бермесең құрылысқа тапсырыс алмайсың деп опынады саланың білікті сарапшылары. Таңдап алу кезінде жаңа бармақ басты көз қыстымен шешілетін бұл өте керегар жағдай. Шынында да мынау қазіргі жемқорлықтың жол алып жатқаны осыдан. Әйтпесе тендер әрине керек. Ұтымды жүргізе алатын құрылысты әлде алған құрылыс компаниясы ғана сол тендерді ұтып алу керек. Ал бізде тақыр жерде тұратын 2-3 адамнан құралған жалғыз трактор мен жарты краны да жоқ жалған компаниялар жобалық сметалық құны миллиондаған тіпті миллиардтаған теңге болатын құрылыс нысандарының тендерін жеңіп ала береді екен. Сонда жаңағы сол бір адамнан құрылған жаңағы өзінің басында не ғимараты жоқ, ешқандай қондырғылары, жабдықтары жоқ, тәжірибесі жоқ. Аттестатты, лицензиясын сатып алған адам сол тендерді ұтып алса, одан қандай нәтиже күтуге болады? Содан соң парадан қалған қаржының жартысын өз пайдаларына жаратып, қалған жартысына құрылыс салатын қосалқы мердігер компаниялар жалдайды. Соңында қаражат құрылыс нысанын салуға жеткіліксіз болғандықтан мердігер барлық мүмкін болған жағдайдан үнемдеп жамап жасқайды. Тек қана қабырғаны мысалы жұқартып, арматураны жекелетіп, жаңағы цементтің азырақ қойып, солай үнемдеп, солай ғана шығаруға болады. Оның барлығы өзімізді алдағанымыз. Осы аптада Астанада табиғаттың тосын мінезі тұрғындарды әбігерге салып, күшті дауылдан 28 көпқабатты тұрғын үй мен 23 әлеуметтік нысанға нұқсан келді. Себеп мынадай екен. Бір қатты жел тұрған кезде сол ескі қалаға барып, сол жерде тұрып байқасаңыз, кешегідей дауылдың бірін де ескермес едіңіз мысалға. Үйдің ығында тұрсаңыз, сізді айналып өтеді. Өйткені желдің екпіні оның қандай кедергі ұшырайтын бәрі ескерілген. Соңғы салынған үйлерде солардың бәрі ескерілу керек. Біздің елде бүгінгі күні 50 мыңға жуық құрылыс компаниясы тіркелген екен. Компаниялардың барлығы қажетті білікті құрылысшыларды қайдан табады? Әрине, тиісті тәжірибесі мен кәсіби мамандығы жоқтар мен аз-маз ақша төлеп көптеп гастарбайтерлерді тартады. Нәтижесі сан соқтырар жағдайларға әкелуде. Хош, көп жағдайда құрылысты салушылар судан құрғақ шығып, алушылар хақ ұрып жатады. Ендеше бұл саладағы бақылауды күшейтіп, жүйесіздікті жүгендемей, қалағаны құлай, сылағаны сұлай береді. Еркін Сиезұлы, Азамат Кәкенов, Қуаныш Ғалымұлы, Мәселе. Соншалықты ғұмырың ұзақ болар, қаншалықты болса керек тілің қысқа деген бар. Туралықтың тізгінін шындықтың шылбырын ұстаған біздің тілшілерге арнап айтылған ба дерсің. Бірақ
қарапайым елдің қамына келгенде қарабастың қамын күйттеп қалғаннан сақтасын бізді. Хош, құрылыс деген тақырыпқа тақылеттес тағы бір түйткіл бар. Ол, мына құрылысшылардың қауіпсіздігі. Төбесі бұлтқа түйген ғимараттар қаншалықты көп соғылса, соншалықты жұмыс күші талап етіледі. Бұл заңдылық. Тәртіп бойынша құрылыс компаниялары мынадай дәл осылай келіп, топырақ тастайтын қызметкерлеріне дәл осылай, топырақ тастап ауыр жұмыс істейтін қызметкерлерінен бастап, тас қалайтын тіптен биікте еңбек ететін азаматтардың бәрін заңды түрде жұмысқа алуға, еңбек келісім шартын жасауға міндетті. Оның ішінде қандай да бір бақытсыз жағдай орын алып, құрылысшы қаза тапса төленетін өтемақы мен мүгедек боп қалған адамға берілетін емақысы тайға таңба басқандай көрсетілуі шарт. Дегенмен тәртіп пен тірлік үйлеспей тұр. Өйткені Қазақстандағы құрылыстарда жұмыс істеп майып болған азаматтар көп келеді бізге. Әділдік іздеп. Өйткені компаниялар аталған төлемдерді айналып өту үшін құрылысшыларды заңды қызметке алмайды екен. Тек тәуліктеп теңге төлеп құтылатын көрінеді. Қолда құжат болмаған соң заң алдында әлжуаз келеді қарапайым қандастар. Мына ел жолап жатыр дейді, Алматыда көпір құлап қалды деп. Құлаған бәлесі жоқ оның. Ана арматурлары шаршап, кішкене қисайып, жантайып бір демала қояйын деген екен, соған дүрліктіріп, КамАЗ соқып кетті деп оған. Біз барып КамАЗ-дан сұрасақ, КамАЗ мен соққан жоқпын дейді, арматур өзі келіп соқты дейді. Сөйтіп жансыз заттарға жауап жатырмыз әйтеуір. Адамнан кінә жоқ. Ана жансыз заттарға тіл бітсе, біразына жашылып қалайын деп тұр негізі. Жансыз заттарға тіл бітпесі белгілі. Демек қарапайым адамдарды жұмысқа жегіп, жеме-жемге келгенде тастай салатын құрылыс компанияларының дәурені жүріп ақ тұр. Өзгелер қайтеді. Мәселен, Еуропада таң атысы кеш батса, мынадай темірді мен секілді бір-біріне жапсырып, дәл осылай міне көз майын тамызып, көз жанарын суалтып отыратын дәнекерлеушілердің қызметтен соң денсаулығын қалыпқа келтіруіне бөлек ақша төленеді екен. Әне керек болса. Жағада тұрған кеме қауіпсіз демей, құрылыста зардап шеккен қандастардың құқығы мен компаниялардың міндеттері туралы Гүлжазира Ғалиқызы айтады, көрейік. Үлкен зәулім-зәулім үйлер салынып жатыр. Ертегідегідей әдемі-әдемі үйлер салынып жатыр. Бірақ та осы үйлердің барлығы адамның қанымен салынып жатыр. Шындап келіп. Мариуся апайдың бұлай күйінетіндей жөні бар. Күйеуі құрылыстан құлап мерт болған. Өзінің жесір 8 баласының жетім қалғанына міне тура 2 жыл. 2 жыл бойы мен шындық іздеп шырылдап бармаған жерім жоқ, баспаған тауым жоқ. 13-ші қабаттан омақаса құлап обат болған азаматтың обалы кімге? 8 баланың көз жасын кім құрғатады? Асырап кім аяқтандырады? Мариус апай әділдік іздеп әлі жүр. Қыршын кеткен азаматтың құнын төлеуі тиіс құрылыс компаниясының қожайындары жаза тартпақ түгілі сотта төбе көрсетпеген. Қауіпсіздік ережесі сақталмаған. Бастарында каскалар жоқ. Үстерінде жоғарыда істегеннен кейін қауіпсіздік ремені деген жоқ. Жаңағы арнайы киімдері жоқ, аяқ киімдері де берілмеген ешқандай да. Сол үйден қандай киіммен кетті, сол киіммен құлады. Заң бойынша марқұм қызмет еткен компания асыраушысынан айырылған шеттей бала шағасына кәмелетке толғанша жәрдемақы төлеп тұруы тиіс. Мәселен, жалақысы 100 мың теңге дерлік дейік, 100 мың теңге болды. Ол қайтыс болғаннан кейін мына 3 баласы қоластында бар, өзі 4-ші болып есептеледі. Сол 4-ке бөлінеді. Соны төрттен үш бөлігі сол үш балаға бөлініп береді. Бір бөлігі ол қалады, ол өзі қайтыс болған азаматтың үлесін деген нәрсе ол төленбейді. Сонда мәселен 75 мың теңге үш балаға 20-25 мың теңге әр балаға төленеді. Жалпы 75 мың теңге. Алайда отағасынан айырылған отбасы бір тиынды ала алмай отыр. Бұл құрылыс компанияларының адам өміріне атүсті қарайтынын айғақтайды. Айталық соңғы 5 жылда елімізде 1591 жазатай оқиға тіркеліпті. Құрылыста 390 адамның өмірі қиылған. 2018 жылдың алғашқы 3 айында 32 адам зардап шегіп, 7 құрылысшы қайтыс болған. Ешқандай сотталмаған. Сонда бұл шыбын құрлы жоқ па құрылысшылардың өмірі? Еңбек қауіпсіздігіне жауапты мемлекеттік орган өкілі айыпты марқұмдардан да іздеу керектігін меңзеді. Бұл жерде бана тек жұмыс берушінің кінәсі деп айтуға да болмайды. Жұмыскерлер тарапынан да сақталу керек, бана еңбек қауіпсіздік талаптары.
Елімізде құрылыс нысандарының техникалық қауіпсіздігін қадағалайтын 254 мемлекеттік еңбек инспекторы бар. Алайда олардың қызметі оқыс оқиғалардың алдын алу емес, келіп түскен арыз шағымды тіркеумен шектелетін секілді. Жұмыскер, жұмыс берушіден еңбек шартын жасауды талап ету керек, міндетті. Талапты орындамаған жағдайда жұмыскер жергілікті еңбек инспекциясы жөніндегі органға, яғни мемлекеттік еңбек инспекторларына арызбен жүгіну қажет. Шын мәнінде кез келген құрылыстың сметалық жоспарында техникалық қауіпсіздік шараларына деп қомақты қаржы қарастырылады. Бірақ нысанды алған бас мердігер бірнеше компанияны жалдайды. Сайда саны құмда үзі жоқ, сол компаниялар жұмысшылар алдындағы жауапкершіліктен жалтарудың жолын іздейді алдымен. Тройкеден кеттігім, қай жүгер. Әкешімде ақша табуым деп. Үйленемін, тойыма ақша табам деп Астанаға шабытпен кеткен баласы табытпен оралды. Алтын асықтай ұлдарынан айрылғанына атана әлі сенер емес. Бұл қайғылы оқиға 2015 жылы 20 маусымда дәл осындай Рамазан айында болған. Сойы осыған ұқсас, құрылыстың қаңқасы бетоннан құйылып жатқан кезде жап-жас жігіт жоғарыдан құлап кеткен. Тірілерге үй саламын деп өліп кеткен жеткіншектің өтем ақысын құныққан мердігерлер әлі төлемей жүр. Уәдені үйіп төккен кепілі қаты әлі бар. Біз оны заңгерге апарып көрсеттік. Бұл Исаев Досполдың отбасы ешқандай өтемақы алмаған жағдайда, бұл әрине жұмыс беруші жағынан заңды дөрекі бұзып отыр деп айтуымызға болады. Білікті заңгер қайғыдан қан жұтқан ата-анаға прокуратураға шағымдануға кеңес берді. Құрғақ уәдемен күн созып, қаннен қаперсіз жүрген компания басшыларынан өтемақы өндіріп алуға әлі де кеш емес. Сотқа жүгініп, сот арқылы жаңағы заңда қарастырылған, мысалы, 60 жалақы өтемақысындағы көлеміндегі, мысалы, ол жалақысына байланысты бірыңғай төлемді жауапкерден өндіріп алуға құқылары бар. Кепілхатқа қол қойған Сарытау Астана Групп компаниясының өкілдеріне хабарласып көрейік. Міне өздеріңіз естігендей, телефон нөмірі өшірулі. Құмырсқаның елеуінде қыбыр-жыбыр құрылыс алаңдарында бел жазбайтын құрылысшыларға қауіп-қатер жетерлік. Шыжыған күн, шыңылтыр аяз, бұрқасын боран, жылынған жел, долы дүлей дауылдан да еш сақтандырылмаған. Баха сваливает, короче, баха с... Ай, баба, не! Кран жүргізушілерін абдырап қалғаным әлеуметтік желіде тарап кетті. Сол мына крандарда отырды ма, қайсында отырды? Басқа объектідегі бір кран құлап қалды ғой. Ондай оқиға болған жоқ. Өзі интервью бергендей, Алматы әтеміз өзі денсаулығына ешқандай зиян болған жоқ. Көріп тұрғандай жұмыс жүргізіліп жатыр. Желдің қуаты қанша болған кезде крандан жұмыс тоқтау керек? Негізі инструкция бойынша бізде 12 метр секундта қазір бізге тоқтату беріледі. Және де бізде инженер биот бар, техника қауіпсіздік ережесі. Сол кісілер, бізде өзімізде группа бар, чаттарда бар, қазгидрометтен бізге хабарлама келеді. Жұмысшылар өзін қосаларында мені ескеру керек, өзін жүрістірсі қандай болу керек. Бірінші кезекте нұсқаулықты өткіземіз, түсіндіреміз, жаңағы техника қауіпсіздігінің жұмыс барысында қалай сақтау керек екендігін. Екіншіден жаңағы оның мысалы айтқанда формасы сай келу керек. Формалары сай келу керек, яғни каскасы, жаңағы инструктаж нұсқаулық өткен жөндегі наклейкесін береміз, басынан түсіп кетпес үшін мынандай белдемшесі болады, дямка дейміз. Содан кейін барлық белдіктерін қарастырамыз, күнделікті осылай тексерістен өткіземіз. Мысалы әрлеушілер, тас қалаушылардың барлықтарының қауіпсіздік белдіктері болу керек. Осы жерде 8-де сапқа тұрылып, дене шынықтыру жаттығуларын өткіземіз. Жаттығуды бастаймыз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Таланты бар, бірақ танысы жоқтардың бәрі осында деп әзілдейді өздері. Табақтай дипломы болса да көбі өз мамандығының нанын жей алмай жүр. Бірі Досбол секілді ауылдағы ата-анаға ауырлық салмас үшін жалданады. Тағы бірі Қайырбек секілді шеттей бала жағасы үшін қамданады. Құрылысшылар біледі. Мәселе... Сондықтан еңбек қауіпсіздігі ережелерін бір сәтке де естен шығармаңыздар, құрылысшы мырза ханымдар. Асыраушысынан айырылған ұл қыздардың көз жасына қалмай, өтемақысын төлеңіздер, айыпты құрылыс компаниялары. Гүлжазира Ғалиқызы, Олжас Берікбай, Қуаныш Ғалымұлы, Мәселе.
Құрылысқа барып, нәпақа табам деген қандастар Гүлжазираның сюжетінен өздеріне қажетті ақпаратын алдырып сенейік. Енді қайткенде баспана алам деп шақшадай басы шарадай болғандарға болсатын бағдарламаларды айтайық. Алдымен ақын Бегар Шойбековтің айтысынан үзінді оқып берейін. Астанам кең жайылып керегенде, кеңесте өзгелермен терезеңде. 70% қазақтың осындағы кім жейді қамын өзің жемегенде, Астана арман қала деп жатыр ғой. Біреулер теңеу таппай теңегенге, үй түгіл үйшік алу арман болса, не дейсің? Арман қала демегенде. Бұл осыдан 3-4 жыл бұрын айтылған менің емес, ақын Бегар Шойбековтің сөзі. Қазір не өзгерді? Жылжымайтын мүлік саласындағы бағаны тамыршыдай тап басатын сарапшылар биыл Астанада жап жаңа үйлердің бағасы өсті. Бір шаршы метрі 330,6 мың теңгеге тең дейді. Осындайда аға бу нәріптестердің бұл баспана бағасы масқара алкілді басқа да дегені ой қоралады. Салдарынан 2018 жылдың наурызында қазақстандықтардың жылжымайтын мүлікті сатып алу көрсеткіші 4,6%-ға төмендеген. Бір айда 16,8 мың үй немесе кеңсе ақшаға сатылған. Сарапшылар нарықтағы бұл құлдырауға мынадай түсініктеме берді. Халық 2018 жылдың екінші жартысында басталатын 7-20-25 мемлекеттік бағдарламасын тосып отыр дейді. Құптарлық жай. Осы тұста тағы бір түйткіл көлбең ете қалады. Үстіміздегі жылдың сәуірінде ұлттық экономика министрі Тимур Сүлейменов Астана қаласы, Павлодар, Атырау, Батыс Қазақстан облыстарында құрылыс қарқыны бәсеңдегенін ескертті. Тұрғын үйлерді пайдалануға беру 8,1%-ға төмендепті. Біреудің бітпейтін ісіне, біреудің тәтті түсіне айналған баспана мәселесін шешудің қандай жолы бар? Қайткенде сізбен бізге үй алуға болады өзі. Сәбит Әлдебай қызыл тілден сөз сауып көрмек, назар салыңыздар. Қайран менің өз үйім, кең сарайдай боз үйім. Елімізде баспанаға қол жетпей жүрген 2,5 миллион адам барын естігенде жиренше шешенің осы сөзі ойға оралады. Көшелелде әлі күнге дейін көшпелі салт ұстанып жүргендер қашан азаяды? Елімізде баспана алуға қандай мүмкіндіктер қарастырылған? Қазір айтамыз. Елімізде 500,000-ға жуық адам үй алу үшін әкімдіктерге арыз жазған, ал 1,200,000-нан астам азамат жер кезегінде тұр. Баспана мәселесін шешу үшін ел тарихында алғаш рет 2004 жылы мемлекеттік тұрғын үй бағдарламасы қолға алынды. 2015 жылы 79 мың пәтер салынып, ел игілігіне берілген. Бұл үйлерді отандастар ұзақ мерзімді несиеге рәсімдеп немесе сатып алған. 2016 жылы 89 мың баспана пайдалануға берілген. 2017 жылы 100 мың пәтер салынған. Биыл алғашқы үш айда 25 мың адам баспаналы болған. Мемлекеттік тұрғын үй қорынан тұрғын үй алуға азаматтардың 4 категориясы белгіленген. Олар Ұлы Отан соғысына қатысқандар және мүгедектері және жетім балалар. Екінші ол әлеуметтік аз әлсіз халықтың әлеуметтік әлсіз топтары. Бұл топтың ішінде 11 категория белгіленген. Сонымен қатар мемлекеттік қызметкерлер және бюджеттік ұйымдардың қызметкерлері. Төртінші ол жалғыз баспанасы авариялық деп танылған азаматтар. Аталған санатқа жататындардың өзі жалға алған пәтерді біртіндеп сатып алады. Нарықтағы бағадан әлдеқайда арзан. Оның өзі әлеуметтік көмекке зәру жандар үшін үлкен қолдау болып тұр. Кредиттік тұрғын үй құрылысын салу жалғасуда. Яғни аймақтар үшін 140 мың теңгеден болатын болса шаршы метрі. Астана, Алматы, Ақтау және Атырау қалалары үшін 180 мың теңгеден шаршы метрі кредиттік қолжетімді баспаналар салу жұмысы жалғастырылуда. Мемлекеттік тұрғын үй қорынан пәтер алу электронды кезекпен жүзеге асады. Ол үшін халыққа қызмет көрсету орталықтарына барып құжат тапсыру қажет. Егер де атында 5 жылдың ішінде үй болған болса, немесе Астана қаласында, республикалық маңызы бар қалаларда 3 жылға шейін анықтамасы болу керек осы жерде тұратын. Зейнеткер Советбек Макеевтің мемлекеттен қолжетімді бағада үй алу үшін кезекке тұру керектігін жақында ғана теледидардан естіген, бірден халыққа қызмет көрсету орталығына келіпті. 3 жыл болды осында келгеніме. Содан келіп мында келсем, маған осы тұста құжаттар керек, дайындау керек деді. Прописка 3 жыл деді, 3 жыл жатып пропискада барып. Содан
квартира керек болды деп. Өтініш түскеннен кейін бір айда кезекке тұрғаны туралы хабарлама келеді. Астана қаласының өзінде 48 мың адам үйге үмітті. Оның 2 мыңы ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балалар. Биылғы тек 600 ғана пәтер берілмек. Оның 20% әлеуметтік қамсыздандырылмаған топқа жататын жандарға тиесілі. 49 пәтер өткен жылы бөлінді сол жетім балаларға. Я жүр қазіргі уақытта 2008-ге дейін тұрған балаларға бәріне де беріп бітірдік. Биыл болса сол 135 пәтер бөлінеді дедік қой біз. Сол жетім балаларға не еткен. Вот 2009-ды тоже жабады деп ойлаймын. Мемлекет жалға беретін пәтерлерді көптеп салғанымен кезекте тұрғандардың қысаны азаяр емес. Биыл 177 мың шаршы метр тұрғын үй дайын болады. Нәтижесінде әлеуметтік көмекке зәру 3 мың азамат баспана алады. Бүгінгі таңға дейін 25 миллиардтан жыл сайын бөлініп отырса, қосымша 10 миллиард қарастырылып отыр. Яғни 35 миллиард бөлінетін болады қосымша. Ал инженерлік желілерге салуға қосымша 20 миллиард қаражат бөлінетін болады. Мұқтаж жандарды баспанамен қамту үшін Ұлттық банк елбасы ұсынған 7-20-25 бағдарламасын енгізеді. Мұнда несиенің пайыздық мөлшерлемесі жылына 7%-ға дейін болады. Бастапқы жарна 20%-дан аспайды. Ал ай сайынғы төлемін азайту үшін несиенің мерзімі 25 жылға дейін ұзартылады. Осы бағдарлама жақын арада бекітілсе, осы жылдың екінші жарты жылдығында іске қосылады деген жоспар бар. Қазақстандағы тұрғын үй құрылыс жинақ банкі де елге үйлестірілудің тиімді жолдарын қарастыруда. Былтыр елімізде берілген баспананың 74% осы банк арқылы рәсімделген. Мұнда депозит ашу тегін. Жыл сайын банк жинақталған қаражатқа қосымша сыйақы қосады. Банк тарапынан мысалы салған ашқан депозитіңізге 2% жаңағыдай үстеме ақы қосылғаннан бөлек жыл сайын мемлекет тарапынан 20% сыйақы беріліп отырады. Сіз жылдың соңына дейін шартты түрде 481 мың жинасаңыз, жыл соңында сізге, яғни соның 20%-ын 96 200 теңгені мемлекет тарапынан беріп отырады. Статистика бойынша пәтер алуға ниетті азаматтардан жеке тұрғын үй салу үшін жер кезегінде тұрғандардың саны басым. Сондықтан жер телімдерін беру кезек күттірмейтін мәселе, бірақ бұл шаруада шикілік көп. 5000 қатарда тұрғыны бар саяжай бір ауданы осындай құмды дауылдан көз аша алмай келеді. Ал тұрғын үйлерге 50 метр жақында тұрған зауыттардан шыққан түтін елді улауда. Ал құрылысқа қажетті құм топырақ сататын жүк көліктері жығылғанға жұдырық болып көшенің мінекей астан кестеңін шығаруда. Байқасаңыздар, тобықтан келетін май топырақ жаңбыр жауғанда ми батпаққа айналады. Мына халықтың түрін қараңыздар, бәрі бастарына киіп алған 19 ғасырдан сияқты. Тұрғындар арызын арқалап жауапты орындардың табалдырығын талай тоздырған. Жергілікті экологтар мен сырттан келген мамандар бұл тұрғын үйлерде өмір сүру адамдар үшін аса қауіпті деген қорытынды шығарған. Дауысы болған мына осы заводтың, асфальт заводының жаңағы әсерінен енді осы тұрғындардың арасында қазір аллергиялық аурулар көп. Мына бронхиалды астма, хроническая бронхит, пневмония, туберкулез. Өзім 11 жылдан аса облыстық онколог орталығында дәрігер жұмыс істедім. Өз жерін халқын айтпай ақ қояйын, жасырын айтайын, қателестіктер көп. Ауыл тұрғындары зауытқа басып кіріп жұмыстарын тоқтатуды талай талап еткен. Өйткені жергілікті билік бұл жағдайды білгенмен бейқам отыр дейді. Мәселенің түсірілім тобын көрген жергілікті билік өкілдері жедел жетіп қаптаған жүк көліктеріне әкімшілік хаттама толтырумен шектелді. Өкіншісі өндіріс маңындағы ауылдың экологиялық жағдайы бүгін ертең түзеле қоймайтын секілді. Кәсіпкерлікті де қысым келтіре алмаймыз. Өткен ол заңды түрде кәсібін өзін жүргізіп жатқан, сонымен қатар осы аймақтың да өзін дамуына өзін үлесін қосып жатқан фирма компаниялар. Сондықтан да бұл жерде енді біз алдағы уақытта екі жақты оңтайлы шешу жолдарын іздестіреміз. Осындай олқылықтарға орын бермес үшін елімізде қолжетімді жеке баспанамен қамтамасыз ететін жоба пайдаланылмақ. Онда тегін берілетін 10 соттық жерге алдымен инфрақұрылым тартылады. Шаршы метрі 120 мың теңге тұратын жер үйді 5% үстемақымен салып береді. Салынып жатқан кенттің мысалы жаңағы село, ауыл, қаланың шетінде көпсі салынып жатқан, қала салынған сол кварталдардың барлығы бірегей архитектуралық жобамен салынған әдемі үйлер салады. Сәйкесінше содан дайын үйді арзан бағамен сатып алуға мүмкіндік болады. Мамандар үкіметке жыл сайын баспана салудың көлемін 8%-ға өсіруді ұсынды. Бұл ұсыныс іске асса
2030 жылға қарай еліміздегі пәтерлердің көлемі жан басына шаққанда 30 шаршы метрге жетпек. Бұл Біріккен Ұлттар Ұйымының әлеуметтік стандартына сай көрсеткіш. Сәбит Әлдебаев, Олжас Берікбаев, мәселе. Төре тұрып төр берген, қожа тұрып қол берген қазақ елі. Бүгінгі тікелей вирусымен тәмәм. Келесі сенбіде дәл осы уақытта, дәл осы жерде қайта жолыққанша. Мәселенің желідегі парақшаларына хат-хабар жолдасаңыздар болады. Қаперіңізде болсын. Мәселе мақұлмен емес, ақылмен шешіледі.